Ассаламу алейкум. жаңа екі мың жылдың кіріп келуіне санаулы күндер қалды һәмде республикамыздың барлық қорларында байрам ләжларын өткеру үшін түрлі таярлықтар көрілген байрамды байрамдай өткеру үшін болса әлбетте қауіпсіздіктің тәменленуі керек болады бұл бағдырда қандай даярлықтар көрілген қандай ләжлар әмелге асырылмақта бүгін саубетіміз с хақында көрсетуіміз қатынасушылары қарақалпағ'стан республикасы ішкі істер министрлігі жәмиетлік қауіпсіздік қызметі жәметі тәртіпті сақтау басқармасы айрықша тапсырмалар бойынша инспекторы майор Халкназаров Азамат Маратович, хамде ұсы басқарманың аға инспекторы лейтенант Жугнисов Ажнияз Кенеспаевич. Ә, ә, Дәсілеп ә, сөзім соннан басылсақ, неке байрам үләжілары ә, қар бір қалада, қарбір район орайларында өткерілі белгіленген, ғам байрам үләжілары байрамға байланыслы болған кей үләжілар, ә, түрлі үләжілар әлі ғажан басылап жіберілі. Ә, бұл ә, ләжларды сол қауіпсіз өткеру үшін ә, біз білеміз құқық ә, қорғау ұйымдары қызметі екі есеге артады деп айтсақ болады себебі бұл жауапкершілік бүгінгі күнде қандай сол қауіпсіздікті тәменлеу бағдарында қандай республикамызда таярлық ләжлары көрілген өзбекстан республикасы министрлер кабинетінің екі мың жиырма үшінші жылы жиырма үшінші ноябрь күніндегі жаңа жыл байрамына даярлық көру оны өткеру бойынша екі жүз баянатикар сонымен бірге өзбекистан республикасы ішкі істер министрлігінің шығылған режесіне тикар салып бармақтамыз Әзір күнде 2024 жылға жиырма айтып өтетін болсақ бұнда тикарнан ең ішкі істер органдары тарапынен басқа мілли гвардия айрықша басқармасы сонымен бірге басқа да шерік шөлкемдермен біргелікте қоспа режелер іслеп осы қоспа режелерге карлған қалда қазір 24 сағат дауымыда іс алып барыжатырған оператив штабтард түзгенміз бұндай штабтарымыз қазіргі уақытта қарақалпақстан республикасының барлық қала райондарында түзілген бұл оператив штабларымыз әлі ғажиың өзінің жұмысын бастап қазір орайлық штабымыз бар ішкі істер министрлігінің өзіне жайласқан сол орайлық штабымызға күнделікті түрде мағлұматтарын жеткіріп бармақта бұл түзген штабтарымыздың тикарғы вазипасы, осы жаңа жыл байрамын тикарынан жақсы өткеру жаңа жыл байрам уақытында жәеі тәртіп сақтау бұқаралардың қауіпсіздігін тәмендеу жол әрекеті өрт қауіпсіздігін тәмендеуге байланысты жұмыстар тәртіпке салу болып есаптанады яғни сол ләжілар уақытында келіп шығу мүмкін болған айрық жағдайлардың алдын алуға қаратылған қазіргі э, ә, уақытта бұл оператив штабтарымыздың іші топарлары бар яғни қазір қарақалпақстан аймағында байрам ләжлары жиырма төрт жерде болуы белгіленген осы ә, жиырма төрт жерді өз алдына бір объект деп алатын болсақ әрбір объектті әрбір районда жайласқан ұштақ штаблар һәм сол штабтағы іш топарлар тарн үйреніп шығылған м со үйренулер ұлай дауомында олар кемшіліктерді анықлап рәсмилестіріп тиісілі органдарға ұсыныснамалар берілген жиырма төрт жерде болатығын байрамларға келетін болсақ декарна нөкіс қаласында үш жерде болады яғни екі жерде шырша байрамы бір жерде президент сауғасы болып өтеді Соның мен бірге қоңырат районында бес жерде киелі районында екі жерде ал қалған райондарнда бір жерде болып өтеді байрам ләждері уақытында жәйе тәртіп сақлау бойынша осы шерік шүлкімлермен бірге біз қоспа реже ілеп шыққанбыз бұл қоспа реже тикарында әрбір байрам ләжі болып өтетін объектілерге өздеріміздің қызметкерлерді жайластырғанбыз қазір олар екісменде іс алып бармақта Штаблара ақында айтып атырсыз, әжінес, штаблар қандай техникалық imkoniyatlarga ие? Оператив штабларымыздың текарғы imkoniyatlariнa келетін болсақ әбір объект аймағында шарша орнатылған болса со шарша менен тікелей интеграция қылыңған камераларымыз бар со штабта оператив штабта отырған қызметкерлеріміз тікелей оны отырыпты. o'tiribdi со, соныbilен бірге әбір біr болып объектілердің аймағына Айрық жағдайлар басқармасының автотранспортларын, ішкісілердің автотранспортларын, автотрансортарын міли гвардия қызметкерлерінің автотранспорттарын сонымен бірге денсаулық сақтау министрлігінің автотранспортын апарып қойғанбыз әрқандай жүзеге келу болған айрық жағдайлардың алын алу мақсатында олар хамиша тайын. сонымен бірге олар тікелей ә, оператив штабтармен бірге байланыслы егер қандай да бір жағдай келіп шығатын болса оператив штабқа хабар берілсе ә, саа көреді жаңа жыл бұл өзгеше байрам бұл байрамда сол байрам тамашаларды өзіне тән мәселен сол байрам күндері әртүрлі сол байрамға адамдарға бір кеуіл кейпиятн көтеретұғын хәр түрлі нәрселерді мәселен сол қолдану жағдайларымен де ұшырасамыз айтайық сол пиротехникалық өнімдер хақында сұрамақшы едім міне су бағдада сондай әртүрлі өрттің келіп шығуына яки болмаса жарылғыш нәрселердің ә, саудасына қарсы қандай ләжлар көріліп жатыр жаңа жыл байрамы алдынан пиротехникалық бұйымдарды пайдалану халық арасында көбейеді өзіңіз білесіз енді бұл пиротехникалық бұйымдар текарна жастар пайдаланады қазір біздер ішкі істер министрлігі ішкі істер органдары тарапынан бұған қарсы түрде көплеп жұмыстар алып бармақта бұл текарна өзбекстан республикасы министрлігі кабинетінің екі мың жиырма бірінші жыл бірінші декабрь күнгі жеті жүз жиырма төртінші қарары шыққан сол қарарға е o'zbekiston республикасында ә, пиротехниалық бұйымдарды пайдалану қадаған, қадаған етіліп қойылған. соған тегар ә, қауіптілік дәрежесі екінші түріне кіруші пиротехникалық заттардың физикалық ham юридикалық shaxslar тарапынан іслеп шығарылуы олардың Өзбекстан республикасына алып кіруі алып шығылуы ә, олардан пайдалануы һәм сақлауы қадаған етілген. соған тегар зir әзір, уақытта Өзбекстан республикасында ешбір ешhбір пиротехналық бұйымдарды алып келіп яки пайдаланып іслеп шығарып сату құқығына ие емес өз ви сертификасында қадаған етіліп қойылған да. Соған so, теガー енді азіргі уақта ә, біздерде Қырпастар республикасы аймағында периотегіл қызаттардың замансыз түрде алып көрілуі іслеп шығар боланы пайдалану бойынша штабтар дюздім Сол штаблар министрлік қасында арналы штаб түзген. Сол бүгінгі мысалы осы күнге шекем алып қарайтылған болсақ, республика бойынша 2766 дана периотік ритер өткерілді. Со риттерге текар жегар аймақларда 26 дана, базарларда 626, сауда орындарында 535, кеуела шаруаларда 387, амбасқа жамейлік орында 479 мәрте периотік ритер өткерілді. Осы риттер рит тәдбирлерінің нәтижесі 94 қалаты анықланды. Осы 94 қалатта отыз дана пиротехникалық заттардың нызамсыз айналысына шек қойылды пиротехникалық бұйымдар хақында сұрамақшы едім мәселен ұ -ұ. ол оның бірнеше түрлері бар ұ -ұ. Ө, мәселен ә, қауіптілік дәрежесі жүде жоғары дәрежеде болған әкі ә, болмаса қауіптілік жүде жоғары емес болған ұлыма байрам ләжыларында қандай ә, сол ә, нәрселердің пайдалану имканиятына ие бұқараларымыз ә, техникалық ә, арнаулы ә, мақсеттерде пайдалану үшін пиротехникалық бұйымдар болады яғни бұлар қауіптілік дәрежесінің үшінші бесінші класына кірушілер өзбекстан республикасы президенті ямаса министрлер кабинетінің қарарларына муапық арнаулы салютлер атылуы көрсетілген ғалабалық ләжлар уақытында арнаулы юридикалық шақсылар тәрбиетіне атылады олар оларға министрлер кабинетінің рұқсатнамасына тикар байрам ләжлеріне атуға рұқсат беріледі да енді мәселен байрам ләжлары ә, түрлі имараттардың ішлерінде де болып өтуі мүмкін бұқаралар не нәрселерге етібар беруі керек Бұқаралар енді бізar ni әзір қолдан келгенше етіп етіватырмыз мектеплерде арнаулы мекемелер корханаларда жиналыстар өтіп соларға түсіндіру жұмыстарын алып бары жатырмыз тек бұл перотиялық бұйымларды әлі пайдаланбау керек бұл адам өміріне жәмиетімізге қауіпі жүда күшті болады да пиротехникалық өнімдер оған қарсы қаншама ләжлар көрілуіне қарамастан бүгінгі күнде бәрібір жаметмізде ұшырасып ватырыпты жауапкершілік мәселесі ақында да мағлұматтар беріп өтсеңіз мәселен пиротехникалық өнімдерді сатқан як бол пайдаланған бұқаралар қандай жазалар қолданады бұл пиротехнкалық бұйымдардысту сатуға пайдалануға пайдалану үшін бұл әкімшілік хәм жінай жауапкершілік белгіленген енді әкімшілік жауапкершілікке тоқтап өтсек әкімшілік жауапкершілік haqiнdag kodeksnin бір жүз сексен бесінcші статьясы біrinchі birinchi пriм қайшы айланысы делінген бұған тикар пиротехниалық затлардың нызамға қайшы түрде іслеп шығару таярлау сақлау тасу жіберу олардан пайдалану оларды nizomғa қайшы түрде Өзбекстан respublikasiнa алып kirу delilgan ya'ni алып шығu delingan bunda huquqbuzarlardan olib qo'yilgan пирotехниалы заттар olib qo'yiladi базалық есаптау мұғдарының 5 есесінен 20 есесіне кем жәрима салуға себеп болады міне орыларда, мәселен сауда орыларын, міне сондай өнімдер сатылып жатырғалы яки болмаса сатылмай атырғалығы, менен оны өнімі қадағылау имкониятларымыз қандай енді әзір қадағалау имконияті біздердің патрул қызметі, қызметіаыстағы ішкі істер бөлімдері ә, басқа да ә, жол бар қызметкерлер бар әзір біздер ппс ә, пост қызметі районмыздағы қызметкерлерімізге ә, ә, базарларда басқа сауда орындарында кафелерде ә, тойханаларда ресторанларда, түсіндіру жұмыстары базарларда басқа сауда орындарында түсіндіру жұмыстары алып барылаы екаран азір арасында жасырын түрде болып отырпты да бұл әрбір үйге үлкен үмітлер мен кіріп келіп атырған бұл жаңа жылды да халқымыз сол жоғалтуларсыз кеуілсіз уақияларсыз қарсы алады һәм бұнда біз күні түні сол 24 саат сағат дауамында халқтың жолында қызмет етіп атырған біздің құқық қорғау қызметкерлеріне табыслар тілейміз бұл ахмет ілсәует көрсетуі еді этыбар рахмет және көріскенше саламат болыңыз